Адам өмірінің көп бөлігін осы сәтте емес, санасында өмір сүреді. Ол өткенді қайта-қайта еске алып, болашаққа алаңдаумен уақыт өткізеді. Көп жағдайда бізді қинайтын өмірдің өзі емес, оған қатысты ойларымыз. Өткеннің өкініші мен болашақтың белгісіздігі. Экхарт Толле айтқандай, адамның көп азабы қазіргі сәттен емес, оның өткен мен болашақ туралы ойларынан туындайды. Денең осы жерде, бірақ санаң бірнеше жыл бұрын болған оқиғада жүруі мүмкін, немесе әлі келмеген ертеңнің ішінде өмір сүріп жүруі мүмкін. Өткен өтті, бірақ көптеген адамдар үшін өткен аяқталған жоқ. Ол сананың ішінде өмір сүруін жалғастырып жатыр. Кейбір адамдар 10 жыл бұрын болған бір сөзді әлі ұмытпаған, біреулер бұрынғы қарым-қатынастың жарасын әлі көтеріп жүр. Уақыт өтті, адамдар өзгерді. Бірақ сана сол оқиғаны қайта-қайта тірілтіп отырады. Сол себепті адам оқиғадан бір рет емес, 1000 рет зардап шегеді. Оқиғаның өзі бір рет болды, бірақ оны еске алу 1000 рет қайталанады. Сол үшін кейде адамды өмір емес, естеліктер шаршатады. Өткен туралы ойлаған сайын сана бір сұраққа қайта оралады. Егер мен басқаша әрекет еткенімде не болар еді? Бұл сұрақтың ішінде үлкен қақпан жатыр. Өйткені ол жауапсыз сұрақ. Сен ешқашан өткенге қайта алмайсың. Ешқашан сол жағдайды өзгерте алмайсың. Бірақ ой мүмкін емес нәрсені өзгертуге тырысуды жалғастыра береді. Осылай өкініш пайда болады. Адам неге өткенге соншалықты байланып қалады? Неге кейбір естеліктер жылдар өтсе де өз күшін жоғалтпайды? Себебі өткен оқиғалардың өзі емес, сол оқиғаларға байланған жеке тұлғалық тарих өмір сүріп тұрады. Экхарт Толле былай дейді: эго өзінің тарихын жақсы көреді. Өйткені эго қазіргі сәтте өмір сүре алмайды. Оған өткен естеліктер қажет. Сол себепті адам өз өмірі туралы түрлі әңгімелер құрастырады. Біреу өзін құрбан ретінде қабылдайды, біреу өзін жолы болмаған адам деп санайды. Ал енді біреу өзін басқалардан ерекше деп есептейді. Бұл әңгімелердің бәрі шындықтың өзі емес, олар ойдың жасаған түсіндірмелер ғана. Бірақ уақыт өте келе, адам сол түсіндірмелерге сеніп қалады. Кейде адам бақытсыздықтан емес, өзінің бақытсыз адам ретіндегі бейнесінен шыға алмайды. Өйткені ол бейне оған таныс. Таныс азап белгісіз еркіндіктен қауіпсіздеу көрінеді. Сол себепті кейбір адамдар өзгергісі келеді, бірақ өзгермейді. Олар тыныштықты қалайды, бірақ ішкі драмадан бас тарта алмайды. Өйткені сана драмамен қоректенеді. Кейбір адамдардың бүкіл болмысы реніштің айналасында қалыптасады. Кейбіреулердің болмысы қорқыныштың айналасында қалыптасады. Ал кейбіреулер өздерінің азабын тұлғасының бір бөлігіне айналдырып алады. Сондықтан олар азаптан айырылса, өздерінің кім екенін жоғалтып алатындай сезінеді. Толле бір сөзінде: адамдар бақытты болудан гөрі таныс бақытсыздықты таңдайды дейді. Бұл қатал естілгенімен, онда үлкен шындық бар. Өйткені сана белгісіз нәрседен қорқады. Тіпті сол белгісіз нәрсе еркіндік болса да, тіпті ол тыныштық болса да. Біз үйренген азапқа қайта-қайта ораламыз. Сол ойларды қайталаймыз. Сол оқиғаларды есімізге түсіреміз. Өйткені олар бізге таныс. Бір күні адам өзінен сұрай бастайды: мен неге осы ойларды қайта-қайта ойлай беремін? Мен неге өткенді жібермеймін? Осы сұрақтар адамның назарын сыртқы әлемнен ішкі әлемге бұрады. Сол кезде ол бұрын байқамаған нәрсені көреді. Оның санасында үздіксіз сөйлеп тұрған дауыс бар. Ол дауыс ешқашан толық қанағаттанбайды, ешқашан толық тынышталмайды. Таңертең оянған сәттен бастап кешке көз жұмғанға дейін сөйлеп тұрады. Кейде сынайды, кейде салыстырады, кейде болашақтың сценарийлерін жазады. Көпшілік адамдар осы дауысты өздері деп ойлайды. Өйткені олар онымен соншалық ұзақ өмір сүрген. Бірақ Толле адамның рухани сапары дәл осы жерде басталатынын айтады. Адам алғаш рет әлгі дауысты тыңдап отырып, маңызды сұрақ қояды: егер мен бұл дауысты естіп тұрсам, онда мен сол дауыс бола аламын ба?
Егер сен қорқынышыңды байқап тұрсаң, демек сен қорқыныш емессің. Бірақ адамның бүкіл өмірін өзгерте алатын түсінік осы. Өйткені адамдардың көпшілігі өздерінің ойларымен толықтай бірігіп кеткен. Ой келсе, соған сенеді. Эмоция келсе, соған айналады. Ал шын мәнінде, ойлар аспандағы бұлттар сияқты. Олар келеді, біраз уақыт болады, сосын кетеді. Бірақ аспан бұлттарға айналмайды. Дәл сол сияқты сана да ойларға айналмайды. Экхарт Толле бір сөзінде: ойлау керемет құрал, бірақ мәселе біз оны қолданбаймыз, ол бізді қолданады дейді. Көп адамдар үшін ойлау таңдау емес, автоматты процесс. Сана өткенді қайта-қайта айналдырады, болашақты қайта-қайта құрастырады. Адам көбіне өмірден емес, дәл осы тоқтаусыз психологиялық қозғалыстан шаршайды. Олар көп жұмыс істегеннен емес, көп ойланғаннан шаршайды, көп салыстырғаннан шаршайды. Толле мұны санамен толық сәйкестену деп атайды. Яғни адам өзінің кім екенін ұмытып, ойларының ішіне кіріп кетеді. Ал дәл осы сәйкестену барлық азаптың негізіне айналады. Өйткені ойлар әрдайым бір нәрсені қалайды. Олар қазіргі сәтке сирек қана риза болады. Олар әрдайым басқа жерде болғысы келеді, басқа жағдайда, басқа өмірде. Сондықтан ой үшін дәл қазір жеткілікті емес, ал өмір тек дәл қазір бар.